Зеленов ауданы Трекен ауылында көкөніс пен жеміс-жидек өңдеу зауыты іске қосылды. Бұл батыс өңірінде жүзеге асқан тың жоба. Кәсіпорын жылына 3000 тонна өнім шығаруға қауқарлы. Оның 80% көрші Ресейге экспортталмақ. Бір жылдың ішінде іске қосылған кәсіпорын Ресей мен Беларусьтің заманауи қондырғыларымен жабдықталған. Зауыт жеміс-жидек пен бақша дақылдарын өңдеуге әзір. Қазір мұнда шырынның 6 түрі сәбіз, өрік, алма, шие, шабдалы, алмұрттан тосап дайындайтын желі іске қосылды. Консервіленген жемістер мен көкөністер салаттың 4 түрі шығарылмақ. Шикізат әзірге Алматыдан әкелінеді. Бау-бақша өнімдері піскен уақытта жергілікті шаруалармен келісім жасалады. Бастысы ұсыныс бар, сұраныс жоғары. Өткен өңірде бұған дейін өнімнің бұл түрін шығаратын кәсіпорын болған жоқ. Сайрам ауданында 30-дың үстінде зауыт бар осындай. Бұдан да емес, бұдан да кішігірім, жеке өзінің шағын. Солар арқылы біздер дейтін байланысып, солардан біздер дейтін таварларды тасып жатырдық. Сосын міне анан Шымкенттен әкеліп, Орал қаласына тапсырып жатырдық, және де ары қарай Ресей қалаларына біздер деген ары қарай жөнелтіп жатырдық. Жолдың шығындарын есептедік те, өзіміз осы облыстан, және де біздің облыс дегенде біздің батыс өңірінде мұндай зауыт жоқ екенін ескеріп, сол себепті бұдан ашқымыз келеді. Сұраныс бар. Агронесия корпорациялық қоры арқылы қаржыландырылған жобаның жалпы құны 200 миллион теңгеден асады. Өндіріс орны жылына 3000 тонна дайын өнім өндірмек. Оның 80% көрші Ресейге жөнелтіледі. Әзірге цехта 10 адам еңбек етуде. Кәсіпорын алдағы уақытта 100 адамды жұмыспен қамтитын болады. На сегодняшний день в рамках дорожной карты бизнес 2020 выданы 3 кредита. Общая сумма составляет 173,1 миллион тенге. Қазіргі таңда бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы 3 жаппай кәсіпкерлікті дамыту бойынша 84 адамға несие берілді. Көкөніс жеміс-жидек өңдейтін бұл зауыт аудандағы ірі жобалардың бірі. Бұдан бөлек Мичурин ауылдық округінде келер жылы құрылысы басталатын жылжай бар. Погодаевада кемпинг орталық бар. Аудандық кәсіпкерлік бөлімі нарықта сұранысқа ие бастамаларды қолға алып, кәсіп ашып, жаңа жұмыс орнын ұсынатын бизнес өкілдерін қолдауға әзір. Бүгінде Зеленовта 2801 кәсіпкерлік субъектісі тіркелген. Бизнес саласында 700 адам еңбек етеді. Гүлден Аюпова, Ербол Мендіғалиев, Айдос Кесимов, Ақжайық арнасы.